Елордада санитарлық талаптың сақталуына қадағалау күшейтілді. Қазірдің өзінде Байқоңыр ауданындағы бірқатар бизнес орталықтар мен сауда үйлері тексеріліп жатыр. Мобильдік топ азық-түліктен өзге заттар сататын дүкендер мен өзге де қызмет көрсету орындарын назарға алған. Осы рейд туралы дәл қазір тілшіміз Әнуарбек Мырзайтайұлы айтуға дайын. Әнуарбек, тексеріс қалай өтіп жатыр? Сіз байланыстасыз. Кешір қазамат, біз қазір қаладағы сауда үйлерінің бірінде тұрмыз. Мұнда көптеген заттар сататын дүкендер мен бутиктер бар. Қазірдің өзінде мобильдік топты мүшелерінің кезекті тексерісі жалғасып жатыр. Біз бұған дейін де осырмен бірге болған едік. Қазір сол тексерістің ретін өздеріңізге көрсетсек, біз олардың қатарына қосылғалы бері бірнеше сауда үйлерін араладық. Оның ішінде азық-түліктен басқа заттарды сататын дүкендер мен тағы да басқа қызмет көрсету орындары бар. Қазірдің өзінде мінекей мына жақта тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандар көбінесе мұндағы санитарлық талаптың сақталуын басты назарға алған. Мінекей осыда қарап жатырмыз. Бұл көбінесе санитарлық талаптың, оның ішінде арақашықтықтың сақталуы, маскалық режимдік тәртіптің орын келіп жатқан клиенттердің арасында қаншалықты сақталып жатқандығын біліп жатыр. Яғни осы ретте тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай басталып жатыр. Осы ретте мамандардың бірімен тілдессек, қазірдің өзінде осы топтың құрамында полиция, әкімдік қызметкерлеріне өзге қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау басқармасының өкілдері де бар. Солардың бірімен сөйлестік. Саламатсыз ба? Жалпы тексеру жұмыстары қалай өтіп жатыр? Қазір енді міне ковид ауруының көтерілетін жағдайын жорамалдағаннан кейін қазір бізде бұрын бір мобильдік топ жұмыс істейтін, қазір екі мобильдік топ жұмыс істеп жатыр. Сағат 3-тен бастап кешкі 9-ға дейін істейді. Екінші мобильдік топ ол кешкі 10-нан таңғы 4-ке дейін істейді. Құрамында әкімшілік және санэпидқадағалау басқармасы және полиция қызметкерлері қатысқан топ. Онда енді көбінесе кешкілікте қоғамдық тамақтан орындары, сауда орындары және жұмыс істеуге тыйым салынған компьютерлік салондар, караоке клубтар, түнгі клубтар, солардың жұмысын қадағалаймыз. Дәл осы сауда орталығынан қандай кемшіліктер таптыңыздар? Қазір біз енді жаңа келіп қарап жүрміз. Бұнда көбінесе бетперден дұрыс кимеу. Бағана мен айтып кеттім, бетперде дұрыс келмейді. Оны дұрыс келмегендіктен адамды жұқтырады, не өзіне жұқтырады, не ауырып тұрған адам қасындағы адамға жұқтырады. Және кірген кезде ешкім температурасы өлшінген жоқ. Тепловизор ол бұндай үлкен мекемелерде стационарды орнату керек тепловизор. Өйткені көп адам кіретін жерде бір адам оны өлшіп тұра алмайды. Сондықтан стационарды орнатылған тепловизор кірген адам өзі температурасын өлшіп кіре береді. Бұл негізі талапты бұзушылық болса ала ма? Және қандай шара қолдану мүмкін? Ол енді Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабының бірінші бөлімі бойынша айыппұл салынады. Ол жеке тұлғаларға 30 айлық көрсеткіш және кәсіпкерлік субъектілеріне, кіші кәсіпкерлік субъектілерге 230 айлық көрсеткіш, орта кәсіпкерлікке 310 және ірі кәсіпкер орындарына 1600 айлық көрсеткіш бойынша салынады. Сұхбатыңызға рахмет. Айта өтейік, осыдан екі күн бұрын қалада тағы да осы Нұр Сұлтан қаласынан тағы да карантиндік шаралар енгізілген болатын. Оған сәйкес жергілікті атқарушы органдар мен квазимемлекеттік сектордың қызметкерлерінің 60%-ке жуығы қашықтықтан жұмыс істеуге көшуі тиіс. Ал қоғамдық тамақтану орындары саналатын дәмхана, мейрамхана және өзге де асханалардың жұмысы таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін қызмет етеді. Ал ондай жерлерде ең бастысы 30 адамнан артық адам қабылдамауы керек. Сондай ақ нотариустық кеңселер, жылжымайтын мүлік агенттіктерінің де жұмыстардың уақыты белгіленді. Егер олардан артық жұмыс деген болса, ол әкімшілік құқық бұзушылық кодекске сәйкес жазаланатын болады. Жалпы жыл басынан бері осы коронавирустық инфекциясының таралуын болдырмау мақсатында жүргізілген рейд жұмыстарының 800-ден астам рейд жұмыстары жүргізілген, нәтижесінде 600-ден астам айыппұл салыныпты. Оның жалпы көлемі 140 миллион теңгеге жуықтайды. Менде бар ақпарат осы. Азамат. Әнуарбек, осыған дейін 800-ге жуық тексеріс жүргізілген екен, ал осы мониторинг топтың жұмысы қашанға дейін жалғасады?
Ол туралы не дейді мамандар? Бұл әзірге рейттік жұмыстардың жалғаса беретіндігі айтылып жатыр. Тіпті қазір соңғы уақытта осы қалада қабылданған карантиндік шектеу шараларының енгізілуіне орай соңғы осы екі күннен бері осындай рейт жұмыстары мүлде күшейтілген екен. Яғни күніне екі мәрте түске дейін де түстен кейін де осы мобильдік топ мүшелері шығып жатыр. Және айта кететіні сенбі жексенбі күндері де жұмыс жалғасып жатыр. Рахмет, Әнуарбек, қадырлы көрермен, бізбен байланысты болған әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлы болатын. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.